2005 жылғы Абай оқуларының жеңімпазы келіп отыр. Әсел Жырбаева ортамызда, қош келдіңіз. Сіз енді 2005 жылы, сонау енді 15 жылды артқа айналдырайықшы, сіз ол кезде оқушысыз. Қазіргі таңда Қарғалы ауданында Қосестек орта мектебінде оқу ісі жөніндегі орынбасары және қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімі. 2000 жылдан бастап, 7 сыныптан бастап қатыстым. Бірақ нәтиже 11 сыныпта, яғни 2005 жылы болды. Ол жерде бізге әдебиет майталмандары Әбіш Кекілбаев, Фариза Оңғарсынова сынды азаматтар қазылық етті, бағасын берді, батасын берді. Сондай жетістікке жеткізген енді ұстаздарыма рахметімді айтамын, осы сәтті пайдалана отырып. Ол Шалқар қаласы нөмір 3 орта мектептің қазіргі таңда ұстаздық еңбегін жалғастырып келе жатқан Гүлзира Жайылғанова және Шалқар қаласы Әліби Жангелдин орта мектебінің қазақ тілі мен пән мұғалімі Насанбаева Жанар Темірханқызына осы бағдарламаны пайдалана отырып алғысымды айтқым келеді.